21-ші ғасырда тек қаржылы еңбек қана қазақстандықтардың әл-ауқатын арттырып, жаңа сапалы өмір жетістігіне жеткізеді. Елдегі индустрияландыру шарасы қарқынды дамып, өз ісінің шеберлері еңбек ететін өндіріс пен кәсіпорындар саны көбеюде. Офтальмологтың тексерісінен өтпеген адам кемде-кем 45 жастан асқаннан кейін барлығында түрлі мәселелер пайда бола бастайды. Анам баласының ақ халат киюін армандады әрине. Өз уақытында ол да сәтсіз хирургтың қолына тап болды. Әдеттегі қарапайым соқыр ішек семилетке ұласты. Ол 11 наркоз қабылдаған. 2001 жылы оның арманы орындалды. Мен медициналық академияға оқуға түстім. Мен базардан доңыз көзін сатып алдым. Себебі олар анатомиялық тұрғыда адам көзіне ұқсас келеді. Базарға барып 50-60-қа жуық көз сатып алдым. Ординатурадағы өз кезекшілігімде мен жай ғана кілтті ұрлап алып, сонда кіріп операция жасайтынмын. Бір айта кететін жайт, доңыздың көзінде катарактаны тудыру үшін, яғни бұлдыр пайда болдыру үшін оны жылыту керек. Енді ойлаңыздар, мен осыны жүзеге асыру үшін көзді пакетке салып, оны қысқа толқынды пешке қыздырамын. Сондай бір сәтте менің сыртқа шығуыма тура келді. Науқас шақырды. Ары-бері жүргенімде мен бір қатты айқайды естідім. Сөйтсем, стационарда жатқан әжей асханаға қысқа толқынды пешті пайдалануға келген екен. Пештегі пакетті ашқан. Осыдан кейін көз алдыңызға елестетіңізші сол бір картинаны. Астанаға мен 2009 жылдың 29 қыркүйегінде келдім. Медицина саласына бірден жұмысқа орналасқан жоқпын. Құжаттарды дайындап, нострификациядан өттім. Қосымша емтихандар тапсырдым. Алайда барлығы сәтті аяқталды. 2010 жылы мен жұмысқа орналастым. Нақтырақ айтқанда, мені нөмірі 2-ші қалалық ауруханаға шақырды. Ешбір науқас келуші де жоқ. Дәлізді тек біз ғана жүретін сәттер есімізде. Барлық жиһаздарды жайғастырып, техникаларды орнықтырып, қашан бізге адамдар келеді екен деп күтіп отыратынбыз. 2010 жылы аурухана ресми түрде ашылды. Және ауруханаға келген ең алғашқы науқас менің қабылдауымда болды. Ол кісі қызыл лентаны өзі қырықты. Сосын оны менің тексеріс орныма алып келдік. Сонымен қатар дәл осы ауруханада мен өзімнің алғашқы операциямды жасадым. Ол да осы ауруханада жасалған бірінші операция. Бұл ауруханамен мені көптеген дүниелер байланыстырды. Біздің Астана жаңа қала болғандықтан енді ғана бой көтеріп келеді. Астанада көптеген науқастардың тіркелген орындары жоқ. Сол себептен емханаларға бара алмайды. Бірінші қаралу деңгейінен өте алмайды. Арада біраз уақыт өтіп кеткеннен кейін олар бізге келеді. Аурулардың ісіп кету қаупі де бар. Олар жыл маусымына да байланысты. Күз бен көктемде вирустар болады, яғни вирустық конъюнктивиттер және кератиттер. Жалпы жыл маусымдарына осы аурулар қатысты. Күндіз де түнде де жұмыс істеуге тура келеді. Алайда мұны науқастарға түсіндіре алмайсың ғой. Олар сені күнделікті көреді. Олар осында түскеннен кейін денсаулықтарын емдеп шығарып салмайынша, науқастар шын мәнісінде біздің олар үшін ұйымдағанымызды түсінуі қиын. Қазіргі уақыттың өзінде де кітаптарды ашып, оларды жиі оқуға тура келеді. Оқу тек оқу. Бұдан бөлек біз әрдайым мамандандырудан өтіп тұрамыз. Түрлі офтальмологиялық қоғамдарға барып, конференцияларға қатысамыз. Осылай өсу үшін шетелдерге шығуға тура келеді. Көз хирургі, әсіресе офтальмолог ешқашан бір орында тұрып қалмауы тиіс. Біздің жұмысымыз әсіресе технологиялармен тығыз байланысты. Ескі жолда қалып қоюға бізге болмайды. Кез келген еңбекті бағалау керек. Мейлі ол дәнекерлеуші, электр маманы болса да, әркімнің өзіне тиесілі өмірі бар, яғни оны тағдыры солай болды. Ол елдерге жарық сыйлайды, немесе кейбіреуге үй салу қызметі бұйырған шығар. Расымен де, әркімнің жұмысы өздігінше қызықты. Әрбір мамандық бұл өзіндік әлем. Біздің түсірілім топ әрқайсының өз тарихын көрсетеді. Күн сайын, жыл сайын, ал еңбегі қалай бой көтеріп келеді.